Қаладағы сауда орталықтарының бірі Северный сауда желісі. Қазіргі таңда мұндағы көпшілік көз қуантарлық бағамен қант сатып алып жатыр. Таңда қойылған бір себет құмшекер қас пен көздің арасында жоқ болды. Ролымыз болса болады дүкенде. Қант рол болмаса осы бос кетеміз. Осындай бір келі алған бір жұма бұрын. Бір апта бұрын алдым. Ну, везде есть сахар. Қант барлық жерде бар, бірақ бағасы күйіп тұр. Кем дегенде 800 теңгеден саудалануда. Уайымдауға еш себеп жоқ. Өңірімізде қан жеткізуде қиындық болмайды, деді кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасы басшысының орынбасары Данияр Исаев. Айтуынша, өңірге жуық арада ірі көлемде құмшекер әкелінеді. Старасково, Көксуйского заводы. Алда уақытта Көксу қант зауыты мен Тараздағы өндіріс орнынан 15 вагон қант жеткізіледі. Соның бір вагоны жақын арада келді. Сондай-ақ Радуга компаниясы арқылы да қант келіп жатыр. Бұл тауар түрін тұрақтандыру қорының нүктелерінен табуға болады. Тұрақтандыру қорынан түскен қанттың келісі 350 теңге тұрады. Сондықтан таңның атысына, күннің батысына дейін мұнда ұзын сонар кезек. Осы ретте айта кетек, нарықтағы сұранысқа байланысты қазіргі таңда қант бағасын негізсіз көтеріп жатқандар да бар. Мұндай фактілер анықталған жағдайда арнайы тексерулер жүргізіледі. Күдік расталған жағдайда сауда иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Гүлден Сембаева, Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК.